Қайырлы күн, Ұлттық арна эфирінде ақпарат студияда Қонысбек Тереғұлы, суда аудармашы Шырын Жанғабыл. Заң тұрғысынан тегін көмек беру тетіктері жетілдіріледі. Бұған мемлекет кепілдік беріп отыр. Сонымен бірге зияткерлік меншікті қорғау да күшеймек. Бүгін сенатта осы мәселелерді реттейтін құжат қабылданды. Нысаналы Ығыл толығырақ айтып берсін. Нысаналы. Рахмет, Қонысбек. Бұл заң жобасы әсіресе халықтың әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған тобына үлкен қолдау. Өйткені кез келген заңға қатысты кеңес тегін беріледі. Алдағы уақытта осы норма арқылы азаматтардың құқықтарын қамтамасыз етуге мүмкіндік туады дейді сенаторлар. Жалпы құжатта уәкілетті орган сараптама ұйымы және соттарда сенім білдірген өкілдер институтын жетілдіру көзделген. Ал заң кеңесшілері мемлекеттік кепіл болатын көмек көрсету жүйесіне енгізіледі. Бұдан бөлек парламентте зияткерлік меншік туралы да заң жобасы мақұлданды. Онда туындылар мен өнер табыстарға авторлық құқықтарды қорғауға, оның ішінде сыйақылар төлеуге, мемлекеттік қолдауды күшейтуге, зияткерлік меншік өнімдерін өткізу мүмкіндігін кеңейтуге ықпал етеді. Сондай-ақ тек авторлық емес, өнеркәсіптік меншік нысандарын қорғау да назардан тыс қалмаған. Қонысбек, қысқаша осылай, сөз өзіңде. Рахмет, тікелей қосылымға шыққан әріптесім Нысаналы Ығыл. Конституцияға енетін өзгертулер азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауды қамтамасыз етуге ғана емес, мемлекеттік аппарат қызметіне де елеулі серпін береді. Республикалық заң консультанттар алқасының төрағасы Серік Ақылбай осылай деді. Референдум жаңа Қазақстан құрудағы маңызды қадам деп аталған жиында 14 өңірден келген заң консультанттары бас қосты. Олар конституциялық соттың құрылуы, адам құқықтары жөніндегі уәкілді рөлінің күшеюі секілді маңызды өзгертулерге қатысты қолдау білдірді. Заңгерлер осыған дейін жер-жерді аралап, халықпен кездесіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Референдум туралы айтатын болсақ, өз конституциялық құқықтарыңызды қолданыңыздар. Егер жаңа Қазақстан екінші республика болсын десеңіздер, әлеуметтік жағдайы халықтың көтерілсін десеңіздер, әрқайсының құқығы сақталсын десеңіздер, міндетті түрде референдумға қатысыңыздар. Елдегі саяси реформалар негізінде конституциямызға енетін жаңа өзгерістер уақыт талабымен пісіп жетілген, халық көкейінде жүрген сан сауалдардың нақты жауабы. Өңір тұрғындарының пікірі осыған саяды. Бесі күнгі өтетін референдумды жайлы айтатын болсақ, ол жерде Қазақстан Республикасының президентіне айтуы бойынша түрлі өзгерістер енгізіледі. Негізінен барша осы қазақстандық азаматтарды осы референдумға қатысуға және де өздерінің ойларын білдіруге шақырамын. Осындай өзгертулер біздің халыққа қажет деп ойлаймын. Өйткені бұл халықтың таңдауы. Және де осы өзгерістерді біз 30 жыл күттік. Қатысамыз. Үлкен үмітіміз бар. Бірінші қазақ тілі болса дейміз, екіншісі осы ауыл шаруашылығын көтермесе болмайды қазаққа деп ойлаймыз. Жақсылық күтемін тек қана болашақтан. Жексенбі күні түгелміз, семьямен толып бәрін барамыз сол. Жалпы көзқарасымыз жақсы. Өзге де ақпарат, Павлодар облысы Ертіс ауданында жеті адамның улануына қатысты жаңа дерек шықты. Қаза болғандардың бірі белгісіз сұйықтықты өзі жұмыс істейтін шаруа қожалығынан ұрлап алған. Бұл жөнінде аудан әкімі Аян Бейсекин мәлімдеді. Еске салайық, 26 мамырда жеті бірдей тұрғын белгісіз сұйықтықты ішіп содан қайтыс болған еді. Үшеуінің мәйіті үйінен табылды, ал төртеуі ауруханада көз жұмды. Полиция тергеу қорытындысын әлі жария еткен жоқ. Қайтыс болғандардың бірі белгісіз сұйықтық құйылған канистраны ұрлап әкеліп, үйінде сақтағаны белгілі болды. Сараптама қорытындысы әлі шыққан жоқ. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Сондықтан мен басқадай ақпараттарды әзірге жария ете алмаймын. Балқашта әріптесіне оқ атты деген күдікпен әскери қызметкер ұсталды. Бүгін бас әскери прокуратура осындай хабарлама таратып отыр. Еске салайық, 30 мамыр күні 53-898 гарнизонда офицер жараланып, ауруханаға түскен еді. Дәрігерлердің айтуынша, ол ауыр халде жатыр. 31 мамыр күні күдікті ретінде оның әріптесі ұсталып қамауға алынды. Алдын ала мәлімет бойынша, оқыс оқиға қауіпсіздік талаптарын сақтамағаннан болуы мүмкін. Қазір бұл жағдай бойынша арнайы тергеу тобы құрылып, қылмыстық іс қозғалды.
Шығыстағы Тарбағатай ауданында бетон жабындылардың арасына қысылып қалған 6 жасар бала құтқарылды. Ол шала бұзылған үйдің ішінде ойнап жүрген екен. Баланы аудандық төтенше жағдай басқармасы мен сол маңда құрылыс салып жатқан мердігер мекеменің мамандары бірігіп құтқарған. Әуелі ауыр бетондарды кранмен көтеруге әрекеттенеді, бірақ бала шошып жылаған соң басқа техникамен жылдам қимылға көшкен. Баланың денсаулығын тексерген дәрігерлер еш зардап шекпегенін тек қатты қорқып қалғанын айтты. Қызылордада полицейлер атыс қарулары жасырылған орынды анықтады. Тапанша, шолақ, мылтық пен бірнеше оқ қала шетіндегі далалық жерден табылған. Сондай-ақ қарулар көмілген жерден асқана пышағы, күшті құрылымдардың арнайы құралдары, каска, резеңке таяқ, темір кісен және қызметтік киімде шыққан. Бұл қаңтар оқиғасы кезінде жоғалған қару-жарақ болуы да мүмкін. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері олардың нақты кімге тиесілі екенін анықтап жатыр. Енді әлемдегі ахуал. АҚШ-тың Оклахома штатында ер адам аурухананың ауласында оқ жаудырып 4 адам қаза тапты. Қаскөй мұнан бөлек өзінде мерт қылған полицияның дерегінше ол тапаншамен және өзінің винтовкамен қаруланған. Денесі емдеу орнының екінші қабатынан табылды. Тәртіп сақшылары оның неліктен мұндай қылмысқа барғанын әзірге жариялаған жоқ. Аты жөні де белгісіз. Еске салайық, 10 шақты күн бұрын Техас штатында 7-10 жас аралығындағы балалар оқитын Роб мектебіне жасалған шабуылдан 19 оқушы мен 2 мұғалім қаза тапқан еді. Мұздай қаруланған 18 жастағы Сальвадор Рамысты полицейлер сол жерде атып өлтірді. Ал мамырдың басында Нью-Йорк штатының Буффало қаласында дәл осындай оқиға кезінде 10 адам көз жұмып, бір күдікті қамауға алынған еді. АҚШ президенті Джо Байден Украинаға 700 миллион доллардың қаруын беретінін ресми түрде жариялады. Әскери жәрдемге 80 шақырым жердегі нысанды қирататын зымыран жүйесі кіреді. Мемлекеттік хатшы Энтони Блинкеннің мәлімдеуінше, Украина бұл артиллериялық арсеналмен Ресей территориясын атқыламауға уәде берген. Сондықтан Вашингтон жеңіл қозғалатын озық ракеталық жүйені Киевке жіберу туралы шешім қабылдап отыр. Украина мен АҚШ арасында үлкен сенім бар, дейді Блинкен. Ол мұны Вашингтонда НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенбергпен өткен баспасөз мәслихатында айтты. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, АҚШ Киевке сұр қыран деп аталатын 4 әскери дрон жөнелтуді де жоспарлап отыр. Украинада әскери қақтығыс жалғасып жатқан шақта Ресейдің жалпы ішкі өнімі жыл басынан бері алғаш рет 3%-ға кеміді. Мұны елдің экономикалық даму министрлігі хабарлап отыр. Оның мәлімдеуінше, өндірістің қысқаруына бұрын соңды болмаған санкциялар мен логистикалық проблемалар себепші. Бұл құлдыраудың басы ғана. Болжамдарға қарағанда 2022 жылдың қорытындысы бойынша Ресей экономикасы 8-12%-ға қысқаруы мүмкін. Ал Росстаттың дерегінше, елде автомобиль өндірісі былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 85%-ға азайды. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Азаматтардың ұлттық нышандарға құрметін артыру үшін тиісті жұмыстары жүйелі түрде жүруі керек. Ұлттық рәміздердің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған ғылыми конференцияға қатысушылар осындай пікірде. Айтуынша, балалар мен аға буын өкілдері арасында ұлттық құндылықтарымызға қатысты жүріп жатқан насихат жұмыстарына түбегейлі өзгеріс қажет. Қазір оның орындалу барысын тексеретін тетіктер жоқ, тек нақты талдаулар мен зерттеулер нәтижесінде ғана қандай да бір болжамдар жасауға болады. Қайтадан не заңдықтарымды қарап шығып, соған сол дәрежеде тікелей мен әсіресе, мысалы, балабақшада, мектепте жасында, университет жасында, студенттерге, одан кейінгі жағы, ауылдағы жастарға, жұмысшы жастарымыз деген сияқты, соларға қалай әсер етудің, меніңше солар қолына тигенде бар, қолына ұстағанда бар біздің ырымыздерімізді, немесе үйлерінде ілгенде бар, олардың өзінің жүрегінде басқа әсер қалдырады деп ойлаймын. Әзірге айтар ақпараттарымыз осы. Ақпараттың ендігі шығарылымы 15:00-де бізді Telegram арнасынан да оқи жүріңіз.